Равуда кіру ең бірінші пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға деген бір махаббаттан бастау алады екенші. Неге? Өйткені пайғамбарды таныған, пайғамбар саллаллаху махаббат болған, пайғамбар саллам жақсы көрген және пайғамбарымыздың әрбір сүннет амалдарын шама шарқы келгенше жасап жүрген адамдар үшін Аллаһ Таала ойламаған жерден бір есік ашып қояды, қиындықтан шығатын. Мынау осы телефонда музыка программасы болмаған адамдарды да көргеміз ғой. Кәдімгідей уақыт жоқ, бұл уақытпен кіргізеді. Арнайы бір күндерде, арнайы бір сағаттарда, арнайы бір минуттарда осы рауда кіретін мынанша орын беріледі. Сол орынға тіркелсеңіз, тіркелдіңіз, тіркелмесеңіз 3-4 күн қайта күту керек болады да өз. Сондай бір программа енді ол. Біздің немесе жаңағыдай осы қажылықтың, қажылық ұстаздардың, гидтердің, жетекшілердің қолында тұрған дүние емес бұл. Енді жаңа бір апайымыз болды. Телефоны мынандай ғой. Қалай айтсам болады? Бір 10 жыл ұстап жүрген телефон ғой, Samsung бар ғой. Мына алдан Samsung ақыры, Samsung 10, осы 50 деп шықты ғой. Ескі телефон. Нус программасын тартып алған, бірақ нус программасына кірдім деп ойлағанда, бірақ тіркелмеген ғой ішіне. Сопансыр мешіне барғаннан кейін 3 күн боламыз, сол жерде бірінші күн таныстырамыз, екінші күн жаңағы әйелдерді, ер кісілерді бөлек кіргіземіз, аралатамыз, зиярат болады, құрма бағына барамыз. Сонда өзі ертесі күні, жұма күні, жұма намазын оқып, өзі Меккеге қарай шығып кетеміз. Бір күн қалған құптан намазын оқыдық, әлгі апайымның көңіл күйі жоқ, настроениесі нөл жаңағы. Апа, тыныштық па, не болды, неге көңіл күйіңіз жоқ деп жеке шығарып сөйлесіп отырғанда, сонда балам дейді, мен мынау нұсқ программасын дейді, телефонымды тартыппын да, бірақ тіркемеппін дейді ғой. Пайғамбар айтқан жақсы бір сүйінші хабарды естігім келіп, рауда кіріп, екі бас намаз оқу бақытын сондай Құдайдан сұрап отырмын. Бірақ 3-4 рет бардым, ана жерде күзетшілер қайтарып жіберді дейді да менше. Нұсқ көрсетемін дейді, бірақ анау программа тіркелмегеннен кейін ашпайды ғой. Қайтарып жіберді. Сөйтіп апам айтып отырды, апа сізге бір зор вариант айтайын ба дедім. Қандай вариант дейді? Пайғамбар саламға бір жақсы салауат айтыңыз да, иншалла бір жақсы бір хабар болады деймін ғой. Ол қалай дейді, қабылдай алмай тұр да анау. Біз тек қана анау мысалы садақа беретін болсақ, ақшылай беріп, каспий голдтан тастап үйреніп қалғанбыз ғой. Бірақ садақаның басқа түрі көп негізі апашы. Бір бауырыңа жымиып қараудың өзі садақа, бір бауырыңа сәлем берудің өзі садақа, бір досыңа жәрдем берудің өзі садақа, жолда бір жатқан ашын баклашканы бір қоқысты алудың өзі садақа. Сол сияқты пайғамбар саламның раудасына кірмей, рауда кірмей тұрып, бір үлкен бір жақсылыққа кенелуге болады да. Ол не ең үлкен бақыт? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламды не түсімізде көру бақыты да. Сонда ана апамыз құптан намазына шыққан, екеуміз әңгіме қылдық. Қонақ үйге барғанша әңгіме қылып бардық. Сөйткенде мен қонақ үй бөлмеге кіріп кетем. Ол кісі дәретін алып шыққанда қайттан пайғамбар саллам мешіне келген ғой. Пайғамбар саллам мешіне отырып 2,5 сағат салауат айтып отырған ғой. 2,5 сағат салауат айтады. Аллаһумма салли аля Мухаммадин. Жалпы ғалымдарымыз айтады, пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламға салауат сәлем жолдаудың неш 60-тан 70-тен астам түрі бар дейді. Аллаһумма салли аля деп айтсаңыз да салауат есептеледі. Салли аля саидина немесе Аллаһумма салли аля Мухаммад деп айтсаңыз да жалпы пайғамбарға салауат айтқан болып есептеледі. Бірақ ғалымдарымыз айтады, пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламға сәлем салауат жолдаудың ең абзалы не дейсе, ең абзалы анау аттахиятта отырамыз ғой, аттахияту лиллахи вассалату ваттайбат дұғасын оқып болғаннан кейін аллаһумма салли аля мухаммадин уа аля али мухаммад, одан кейін аллаһумма барик аля мухаммад, осы екі салауат салауаттардың ішіндегі ең абзалы дейді да. Осыны ана апам жаңағы қолында тәспіс бар, тәспісін тартып отыра беріп айта бергенде ана жерде ұйықтап кеткен ғой, бір ары барса бір 5-10 минут ұйықтап кеттім дейді. Отырып осылай еңкейіп отырмын дейді, жаңағыдай аяғымды жинап алғанмын дейді, отырып ұйықтап кеттім дейді да. Сонда түсімде кімді көрдім дейді? Түсімде пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламды көрдім дейді да. Қараңызшы, енді ол пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламды түсте көру деген нәрсе бар ғой, субханалла, ол оңай емес. Ол міндетті түрде имам болуың, міндетті түрде ұстаз болуың, міндетті түрде бір діннің адамы болуың шарт емес. Бұл жаңағыдай медреседе, университетте қызмет жасауың шарт емес. Бірақ нәрсе не дейді ғалымдар? Шынайы жүрекпен жақсы көруің дейді да, шынайы махаббат қоюың дейді да. Иә, біз пайғамбарымызға апа қалай танимыз?
Пайғамбар саламды ең бірінші мен айтайын сіздерге, кітап оқу арқылы танимыз. Кітап оқу арқылы. Пайғамбар саламның қазір көп деген кітаптары бар. Қазақстанның өзінде қазақша аударылып жатқан ғалымдарымыз Алла разы болсын, жа, сол еңбекті жеткізем деп, жазып шығам деп, мына мұсылман үмметіне пайдасын тисін деп, қанша түндерін ұйқысыз өткізіп шығарып жатқан ғалымдар бар. Сол кітапта енді 16-сына баратын қажылар бар ма 16-сына? Ya 16'sında ya. 16'sında sosun 20'sında sosun son reisimi 27'sinde ya. Hali 16'sına baratın qajılar üçün neç gün vaqtımız var? 3 gün. 3 gün ya qajayğa ya 3 gün vaqt var. 3 gün vaqtta men özüm oylayım Peygamber salamın ömür tarixin bir let oqışuğa bolat. Çay bir künne bir saat vaqt bölüngizçi. Күнне 1 сағат уақыттан бөліп Пайғамбар саламның өмір тарихын 3 күнде бітіруге болады иншалла. Ал енді 20-сында баратын қажылар үшін қанша күн бар? 7, иә? 7 күн бар. 7 күнде Пайғамбар саламның аға өмір тарихын 2 рет оқуға мүмкіндік бар да. Басынан ақырына дейін. Ал енді 27-сіне баратындар үшін ол біраз уақыт бар. Пайғамбар саламның өмір тарихын 3-4 рет хатым қылуға уақыттары бар да. Енді үлкен кісілер айтуы мүмкін де, балам мен көзім көрмейді. Жаңағыдай кішкене памятым нашарлау деуі мүмкін. Олар үшін жеңілдік бар не? YouTube деген әлеуметтік желі бар. Нұрсұлтан Рысмағамбетұлы, Ерлан Ахатай ұстаздарымыздың Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның өмір тарихын қазір бөлек-бөлек дәріс қып шығарып жатыр. Соның толық нұсқасын тыңдамасаңыз да, 1-2 алғаш сабақтарын тыңдасаңыздар, пайғамбарға деген көзқарасыңыз Пайғамбарға деген махаббатыңыз, пайғамбарымыздың сүннетіне деген беріктігіңіз үшін махаббат ашыла бастайды. Осылай біз Пайғамбар саламды не істейміз? Ұстаздардың уағыздары арқылы, кітап оқу арқылы біз тани бастаймыз. Мен бұны бір басқаша жеткізгім келеді да. Менің рахметті әжем бар еді, апам. 2014 жылы, а жоқ, 2015 жылы күзде қайтыс болып кетті, дүниеден өтті. Сол әжемді көруші едім, Қостанай облысы Арқалық қаласында. Абырай Алтынсарин атындағы Арқалық мемлекеттік педагогикалық институтты бітірген. Сол әр рубежке емтихан біткен сайын келіп тұрамыз. Бірде қатты бір есімнен қалғаны, енді жаспыз студентпіз, жастар не істейді? Түні бойы көше шығады, достарын сағынып келесің ғой. Түнде бір келген уақытында әжем, мынандай бір үлкен 99-лық дәуде тастары, тәспілері бар еді. Тәспісін қайырып отырды апам. Бір жарым сағаттай қайырып болды, сөйтті де таң намазын оқып болып, таң намазынан кейін ұйықтады. Ертесіне айтады ғой, әжем айтады ғой. Сөйтіп сұрадым, апа, таңы шай ішіп жатыр. Апам бір қасиет қатты ұнайтын. Шай болса ол Құран оқыта береді ғой. Қарамайды ол, күндіз, түні ма, кеш па, қарамайды. Қасына отырып қалсаң болды, шай ішіп жатсаң болды, балам кәні Құран оқи жібер дейді. Фатиха сүресі мен Кәусар сүресі, Ихлас сүресін апам жаттатқан бізге ше. Жаттаймыз, Құран оқимыз да, батасын, дұғасын қайырады. Сөйтіп бір күн апамнан сұрадым, апа, түнде Құран оқымайды ғой негізі деп сұрайдым. Біз білмейміз ғой, ол кезде әлі діни шариғи біліміміз жоқ. Енді 5 уақыт намаз бастап, құлшылық ғибадатқа кірісіп жүрген кезіміз, соны апам айтушы еді. Балам, бұл нәрсені бізге әжеміз үйреткен ді. Әжеміз үйреткен дейді. Неге? Өйткені біз дүниеден өткеннен кейін анау қабірімізді нұрландырып тұратын, қабірімізді жарық қылып тұратын кім екен? Ең үлкен капитал артынан қалған ұрпақта. Артынан қалған балдары, қыздары, келіндері, ұлдары, немерелері, шөберелері екен да. Осы Айша деген әжеміз бар екен, сол Айша әжеміз осы нәрсені бізге қатты үйретіп кеткен дейді да. Яғни қараңызшы, қабірге түскеннен кейін не істейсіз апа? Қайтып келе алмайсың ғой. Қабір жарық болу үшін, қабірдегі азап жеңіл болу үшін не істейміз? Бұл дүниедегі салихалы тірі болған ұлдарымыз, қыздарымыз күнделікті. Енді мен айтам, әр уағызымда айтам, әр дәрісімде айтам. Жарайды, сен көп нәрсеге уақытың болмайтын шығар, бірақ жоқ дегенде таңертең сен әдетке айналдыр. Өзің бірінші Құран оқы, сенен үйренетін бала, сен жаңағыдай Құран оқисың, сен амал жасайсың, дұға қыласың, сол нәрсе бала не істейді апа? Үйренеді екен да. Біз де сол сияқты әжемізден үйрендік, альхамдулилла, қазір шай ішсек болды Құран оқимыз. Бұл Құран оқу адамға пайда бермесе, ешқашан зиян бермейді ғой иншалла.